Армысыздар, армардақты ағайын, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы пысықайлардың қызметін заңдастыру қажет дейді Аманат партиясы. Маңғыстаудағы Құрық теңіз портында жыл соңына дейін астық терминалы іске қосылады. Орал қаласында синтетикалық есірткі затын сату үшін жасырын орындарды ұйымдастырумен айналысқан оқушы ұсталды. Сотты болған Қайрат Боранбаев мемлекетке 90 миллиард теңгенің мүлкін қайтарды деп хабарлайды қаржылық мониторинг агенттігі. Өздеріңізге мәлім, Қайрат Боранбаевқа қатысты қылмыстық жолмен алынған мүлікті заңдастыруға байланысты сот алды тергеу жалғасуда. Өздеріңізге мәлім, Шіргенбай Қайрат Боранбаев 8 жылға сотталған болатын. Кейін оған қатысты сот үкімі өзгерді. Сотты болып отырған бизнесмен іс жүргізу келісім аясында Қазақстанға ірі көлемдегі активтерді қайтаратынын хабарлады. Бұл шамамен 1,5 миллиард доллар. Ол өзіне алынған міндетті орындаса бостандыққа шығады. Әзірге Боранбаев қамауда отыр. Кәсіпкер ендігі байлығының бір шетін қайтара бастады. Мемлекетке 90 миллиард теңге қайтарған. Тергеу шеңберінде жалпы құны 90 миллиард теңгеден асатын активтерді, оның ішінде мұнай кен орнын, газ тарату компаниясын, сервис саласындағы кәсіпорында, қонақ үй және сауда ойын сауық кешендерін, фитнес орталықтар желісін, кеңсе үй жайларын және басқа да активтерді мемлекет меншігіне ерікті түрде қайтару жөнінде шаралар қабылданды. Forbes деректерінде Қайрат Боранбаевтың байлығы 590 миллион долларға бағаланады. Қаржылық мониторинг агенттігінің хабарлауынша, сондай-ақ Қайрат Боранбаев білім беру инфрақұрылымын қолдау қорына 30 миллиард теңге аударды. Осы объектілердің барлығы мемлекеттік органдар мен компаниялардың балансына берілмек. Ал ақшалай қаражат білім беру инфрақұрылымын дамыту үшін пайдаланылады. Айта кетейік, бұған дейін Қайрат Боранбаев табиғи газ импорты кезінде қаражатты жымқыру бойынша 14,5 миллиард теңге көлемінде материалдық шығынды өтегенді. Агенттік заңсыз активтерді іздеу және қайтару бойынша жұмысты жалғастыра бермек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жақында Елордада кәсіпкерлер наразылық акциясын өткізді. 100 компанияның өкілі Қорғаныс министрлігіне шағымданды. Әскер құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі наразылық білдірушілерге 6,5 миллиард теңге қарыз көрінеді. Айтулы компания Қорғаныс министрлігінен әскери нысандарда жөндеу жұмыстарын жүргізуге тендер ұтып алған. Ал салық органдары салық міндеттемесін орындамаған үшін мердігерлердің есеп шотын бұғаттап тастаған. Олардың қызметкерлері жұмыссыз, жалақсыз қалды. Шеруге шыққандар несиемізді қалай өтейміз деп уайымдап отыр. Елордада Бәйтерек монументіне жиналғандар әскер құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестік наразылық білдірушілерге 6,5 миллиард теңге қарыз екенін айтты. Компания Қорғаныс министрлігінен әскери нысандарда жөндеу жұмыстарын жүргізуге тендер ұтып алған. Ал салық органдары болса, салық міндеттемесін орындамаған үшін мердігерлердің есепшотын бұғаттап тастаған. Ал олардың қызметкерлері жұмыссыз, жалақысыз қалды. Шеруге шыққандар несиемізді қалай өтейміз деп уайымдауда. Әскер құрылыс қорғаныс министрлігіне қарасты мекеме наразылыққа шыққан компания өкілдері осы жауапкершілігі шектеулі серіктестіктен тапсырыс алып, құрылыс материалдарын тасымалдау, жөндеу жұмыстарын жасаумен айналысқан. Олар әскер құрылысқа сендік деп отыр. Алайда бұл үміттері ақталмады, уәде етілген ақша жоқ. 45 миллион қарыз біз анау оңтүстік өңірде военный частьтарға не қойғанбыз. Молния отвод дейді ғой. Молния отвод қойғанбыз су бойынша. Ақшамызды бермей жатыр. Бұл 2016 жылдан басталған екен, оны біз білмейміз. Бізде акттердің барлығы қол қойылды. Біз іс-шарамыз, жұмыс істеген іс-шараларымыздың барлығына қол қойылды. Ақша жоқ, берген ақшаны, министерство обороны берген ақшаны АО басқа жаққа жұмсап жіберген. Қай жақта екенін білмеймін. Бизнесмендер бас прокуратураға, қорғаныс министрлігіне антикорға шағымданған, тіпті президентке хат жолдап, енді міне бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне жанайқайларын айта келген. Өз кезегінде қорғаныс министрлігі аталмыш компанияның қарызға батқанын растап отыр. Алайда министрлік бұл дауға араласа алмайды. Қазіргі уақытта қорғаныс министрлігі және уәкілі мына акционерная компания общественнен жұмыс істеп жатыр. Биыл жылдың аяғына шейін қарыздың бәрін жабады. Өз кезегінде шағымданып отырған кәсіпкерлер осы компанияның есепшотында қаражат жоғын біле тұра, қалайша қорғаныс министрлігі бұл келісімге келген деп таңғалуда. Тағы бір сұрақ, егер қорғаныс министрлігі ақшасын берген болса, әскер құрылыс ол қаражатты қайда жіберді? Сұрақ көп, жауап жоқ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Сенген серкем сен болсаң. Шығыс Қазақстан облысында жауапкершілігі шектеулі серкестік басшылығы үлескерлерден заңсыз ақша жинады деген күдік келінді. Қаржылық мониторинг агенттігі тергеуді бастап кетті. Белгілі болғандай жауапкершілігі шектеулі серкестіктің лауазымды қызметкерлері 2021-2023 жылдары аралығында пәтерлерді ерте кезеңде брондау арқылы азаматтарды үлестік құрылысқа белсенді тартқан. Халықтың сенімін асыра пайдаланып, оларды алдау арқылы 606 миллион жарым теңге сомасында ақша қаражатын емденіпті. Қазіргі уақытта тараптардың қосымша келісімдер жасасу арқылы пәтерлерді алдын ала бронды шарттары тоқтатылды. Құрылыс жұмыстары жүзеге асырылмайды. Серіктестік жетекшісіне соттың санкциясымен қамауда ұстау түріндегі бұл тартпау шарасы таңдалды. Тергеу жалғасуда. Қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіндегі өзге де ақпарат таратылуға жатпайды. Құрметті азаматтар, егер сіз үлесті құрылысқа заңсыз қаражат жинаған тұлғалардың әрекетінен зардап шеккен болсаңыз, тұрғылықты жеріңіз бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаментіне хабарласуыңызды сұраймыз. Халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы пысықайлардың қызметін заңдастыру қажет. Осындай ұсынысты Аманат партиясы алға тартты. Бұл мемлекеттік қызметтердің сапасыздығына болып отыр дейді партия өкілдері. Сондай-ақ депутат Екатерина Смышляева қазір парламентте мемлекеттік корпорация қызметкерлердің мәртебесін арттыру жөніндегі заң жобасы қаралып жатқанын тілге тиек етті. Бұл орталықтағы кадр мәселесіне нүкте қояды деп есептейді халық қалаулылары. Партиялықтар сонымен қатар халыққа қызмет көрсету орталықтарының орналасуы және шетелдіктерге қызмет көрсету мәселелеріне үңілді. Комитет мүшелері орталық және жергілікті мемлекеттік органдар үшін бірқатар ұсынымдар қабылдады. Атап айтсақ, халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметін материалдық, техникалық және ұйымдастырушылық қамтамасыз етуді жақсарту жөніндегі шаралар, мемлекеттік корпорация мәселелері бойынша заң жобасын өзгерту, мемлекеттік қызмет көрсету сапасын бақылауды күшейту және оларды одан әрі цифрлық форматқа ауыстыру. На сегодняшний день сама госкорпорация как институт. Бүгінгі күні мемлекеттік корпорацияда институт ретінде қаржылық тәуелсіздік жоқ. Біз қазір заң жобасы шеңберінде мемлекеттік корпорацияға жария құқығы бар заңды тұлға мәртебесін беруді қарастырып жатырмыз. Бұл аз да болсын еркіндік беріп, корпорацияға өз қызметінің коммерциялық компонентін арттыруға мүмкіндік береді. Өз кезегінде халыққа қызмет көрсету орталығындағы заңсыз қызметті жоюға септігін тигізеді. Каспий теңізінің табаны жыл сайын тайызданып барады. Қазір оның жайыққа құяр сағасы шамамен 80 сантиметр ғана. Бұл мұнайлы өңірдегі өзен портының жұмысын жандандыруға үлкен кедергі келтіріп тұр. Ал әкімдіктегілер тереңдетуге миллиардта бөліп жақында жұмысты бастаймыз дейді. Толығырақ әріптесім Нұрлыбек Бағыттың сюжетінде. Атыраудағы өзен порты 2010 жылы жеке иелікке өтіп, толық реконструкциядан өткен. Қазір жылына 15 мың тонна жүк қабылдай алады. Кәсіпкерлер әсіресе Ресей, Қытай, Түркия мен Ираннан тауар алдыруға ниетті. Алайда соңғы 3 жылда жұмысы толық тоқтап тұр. Порт директоры теңіз табаны тазаланса, жұмыс жанданады деген үмітте. Сумен арқылы вообще тиімді негізі. Себебі дейтін, бұл бұған дейтін бір баржыға 1000 тоннаға дейін зат салып, соны жедел түрде қысқа мерзімде және де тиімді бағамен алып келуге болады. Фурамен тассаңыз ол дейтін тиімсіз. Не габаритный груздар болады бағанағыдай. Жолға сыймайды. Кейбір жерлерде өте алмайды. Оны дейтін бір жерін трубаларын кесу керек, жол ашу керек. Ол дейтін бағана пробка создавать етеді. Сосын ол дейтін уақыт бәрі. А сумен келсе ол жылдам келеді. Ал Каспий тамағының тереңдігі қазір 20-30 сантиметр ғана. Бұл балық шаруашылығы арқылы нәпақа тауып отырған кооперативтер жұмысына да үлкен кедергі. Шенділер өзен түбін тазалау бойынша жобалық сметалық құжат жасағандарын айтады. Жұмысқа болжаммен 16 миллиард теңгеден астам қаржы керек екен. Бұл жұмыстарды не президенттің өзінің тікелей тапсырмасына сәйкес жайықтың түбін тереңдету жұмыстары үкіметтің резервінен атқарылатын болады. Бұл жерде енді резервтен бөлінетін қаржыға сәйкес конкурстық жұмыстар емес, жаңағыдай компаниялар, атқаратын компаниялармен келісім шарт жасақталатын болады. Әкімдіктер жасаған жоба жақында сараптамаға жолданады екен. Оған сәйкес жауаптылар теңіз табаны аумағындағы ұзындығы 13.6 ені 40 шақырым болатын жердің түбін 3 метрге дейін қазбақ. Бұл су көлігінің жұмысына келтірген кедергіні жояды дейді. Тиісті министрліктегілер елдегі су көлігі тасымалын дамыту үшін 64 миллиард теңгедей бөлінеді деген еді. Бірақ әзірге нақты жоспар жоқ. Ал өзен портының директоры президент тапсырмасына сай қаржы бөлінсе, порт маңына ет пен көкөніс өнімдерін сақтайтын қойма салу керек деген пікірде. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан.
Маңғыстаудағы Құрық теңіз портында жыл соңына дейін астық терминалы іске қосылады. Жаңа терминалдың қуаты жылына 1 миллион тоннаға дейін дәнді дақылды ауыстырып тиеуге мүмкіндік береді. Және оған бір уақытта 25 мың тонна астық сақтауға болады. Президент Қазақстан халқына жолдауында теңіз инфрақұрылымын дамытуға арналған бір тұтас жоспар құру қажеттігін айтқан болатын. Мемлекет басшысы Құрық су айлағын алдағы уақытта Ақтау порты сияқты толыққанды логистикалық кластерге айналдыруды шегелеп тұрып, жауаптыларға тапсырды. Қазақстанның теңіз порттары Транскаспий халықаралық көлік бағдарының негізгі буындар саналады. Бұл ретте Құрық портының алар рөлі зор. Жыл басынан бері су айлағында әртүрлі жүк ауыстырып тиеу көлемі өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 18%-ға өскені байқалады. Заманауи үлгідегі астық терминалы іске қосылған соң Құрық портының әлеуеті біршама артады. Жұмыс қуаты жылына 1 миллион тонна астық өткізуге жететін терминалды 42 қазан айында іске қосуға дайындық жүріп жатыр. Астық сақталатын силостар мен жүк ауыстырып тиелетін желінің құрылысы аяқталды. Жаңа терминал Қазақстан, Иран, Кавказ елдері бағыты бойынша және одан әрі үшінші елдерге астық экспортының көлемін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Биыл Құрық портына Каспий аймағындағы жасыл порт мәртебесі берілді. Аталған сертификат Қазақстан, Түркменстан, Әзербайжан су айлақтары арасында ақпарат алмасуды оңтайландырып, Еуропаның ірі порттарының көлік жүйесіне қосу үшін бірыңғай цифрлық платформа құруды көздейді. Президент жолдауында көтерілген тапсырманың бірі Ақтау теңіз айлағында контейнерлік хаб құрылысын тездету. Өткен 7 айда порт арқылы 2-де 6 миллион тонна жүк ауыстырылып тиелген. Соның 142 мың тоннасы астық, сондай ақ 13 мың контейнер қабылданған. 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында жалпы көлемі 2 миллион 297 мың жүк ауыстырып тиелді. Бұл өткен жылдың сәйкесті кезеңімен 23%-ға артық көрсеткіш. Соның ішінде 1 миллион 787 мың тонна мұнай және мұнай өнімдері теңіз арқылы шет мемлекеттерге экспортталды. Ақтау порты жылына 12 миллион тонна жүк өңдеп, 7,5 миллион тоннаға дейін мұнай жөнелтуге қабілетті. Контейнерлік хаб қолданысқа берілген жағдайда жыл сайын 20 футтық 300 мың контейнер ауыстырып тиеуге мүмкіндік туады. Қазіргі кезде құрғақ жүк қабылдау өткізу айлақтарының қуатын арттыру қолға алынуда. Ал кейбір айлақтың түбін тереңдетіп, тағы үшеуін қайта жаңарту жоспарда тұр. Жасұлан Мұқағали, Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Ақтөбеде болашақ медицина саласы мамандарының оқу ақысы 20%-ға қымбаттады. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінің студенттері 1 миллион теңге және одан жоғары бағаға білім алу қымбаттағанын естіп, жағаларын ұстаған. Әріптесім оқу ақысының еліктен бірнеше естеге шарықтағанын анықтап көрді. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінде жаңа оқу жылы айқай-шумен басталды. Бас ғимаратқа жиналған ата-аналар бұл өзгеріске жауап іздеп келген. Мәселен, бірінші және екінші курста оқу ақысы 800 мың теңге болса, қазір оқу құны тағы 230 мың теңгеге көтерілген. Көпшілік бұл сома қолжетімсіз, қалтаны қағатынын айтады. Былтыр балам үшін 790 мың теңге төлеп едім. Биыл 1 026 мың талап етіп жатыр. Миллионнан артық төлеу бізге өте қиын. Тек бір оқушының оқуына ондай ақшаны қайдан аламын? Оқу ақысының өсуі әсіресе көппалалы отбасылардың бюджетіне ауыр тиеді. Құдайберген Палуанның екі бірдей баласы бұл оқу орнында ақылы негізде оқиды. Отағасы енді балалардың оқу ақысын төлеу мәселесімен бас қатырып отыр. Жан дауысын қысылғанда шығады дейді ғой қазақ. Сондай ақ мынау қиналғасын келіп осы қанша тана келіп отыр, осы жерден Атыраудан келіп тұр, Ақтаудан келіп жатыр. Міне бәріміз жиналып өзіміздің жағдайымызды айтып жатырмыз. Көтерсе де аз мөлшерде өте көтеруді сұраймыз. Қазір жалпы медицина және стоматология факультеттерінде оқу құны миллионнан асады. Ата-аналардың айтуынша, мұндай сомаға дәрігер болу үшін шетелде білім алуға болады. Ал Қазақстанда жоғары білім қолжетімді болуы керек. Әсіресе Ақтөбедегі медициналық университеттің халықаралық немесе ұлттық мәртебесі жоқ. Университет басшылығы материалдық техникалық базаны нығайтуға кететін шығындар жыл сайын артып отыратынын айтады. Басқа мамандықтармен салыстырғанда дәрігерлерді оқыту әлде қайда қымбатқа түседі. Өйткені соңғы үлгідегі зертханалар басқа да құрал жабдықтармен жабдықтауға қомақты қаражат жұмсалатын көрінеді. Бұл жерде енді соңғы 2 жылда инфляция есептелді. Жобамен әр курста әртүрлі 10, 15, 20%-ға дейін болашақта мына профессорлық құрам аға оқытушылардың еңбек ақысын көтеру мақсатында.
Болашақ дәрігерлерді оқу құнымен қоса студенттік жатақханада тұру ақысының көтерілгені де алаңдатады. Медициналық университет ректоры жеке өтініштері бойынша қабылдау өткізіп, көпбалалы отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырғандарға оқу ақысына жеңілдік жасауға уәде берді. Алдағы уақытта аталған мәселелерді жалпы жиналыста талқылау мақсатында университетте ата-аналар комитетін құру туралы шешім қабылданды. Айым Сүлейменова, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалының жұмыс тобы партияның сайлауалды бағдарламасы негізінде аудандарда атқарылып жатқан жұмыстармен танысуды жалғастыруда. Кезекті басқосу Бәйтерек ауданының Үлкен Шаған ауылында өтті. Жергілікті тұрғындардың айтуынша ауылда бірнеше жылдан бері шешімін таппай жүрген мәселе көп. Бәйтерек ауданының Үлкен Шаған ауылы облыс орталығынан 30 шақырым жерде орналасқан. Мұнда ауыл халқын мазалап жүрген мәселе баршылық. Ақжол партиясының Бәйтерек аудандық мәслихат депутаты Думан Шанов тұрғындардың базынасын тыңдап, мәселенің шешілуіне ықпал жасаумен келеді. Халық қалаулысы бүгінге дейін атқарылған және алда атқарылуы тиіс жұмыстарды баяндап, Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағамбет пен жергілікті тұрғындар арасында есеп берді. Мұндай басқосу партияның сайлауалды бағдарламасының негізінде орындалатын шараларды пысықтап, сайлаушылардың сауалдарына толыққанды жауап беруге мүмкіндік береді, дейді Бағдат Мәдиұлы. Депутаттар жайбарақат жүрмеу керек қой. Елдің мәселесін, күйіп тұрған мәселелерін айтып жұмыстану керек. Егер жаңағы өзіңіз білесіз, сайлау туралы заңнамаға енген өзгеріске сәйкес, егер депутат өзінің сайланған округі бойынша жұмыстарын дұрыс атқармаса, сәйкесінше ол жердегі сайлаушылар оны арыз жазып, тиісті органдарға мандатын алып кете алады. Бұл енді президентіміз айтқан демократияның нағыз үлгісі. Халық өзі сайлады, өзі алып тастауға толық құқылды. Ал алып тастамау үшін енді өзіне жаңағы жүктелген міндетті әр депутат дұрыс атқару керек. Төрт түлік мал бағып күнелтіп отырған Үлкен Шағандықтар жайылымдық жер тапшы екенін айтады. Электр желілерінің біразы тозған, трансформатордың айналасы қоршалмаған. Тоқ торабының бұлай ашық-шашық күйде болуы ойын балаларымен жайылымдағы мал басына қауіпті. Ал электрик мамандардың жалақысы мардымсыз. Күні кеше президент жолдауында баяндалған ең төменгі жалақы мөлшерінен сәл ғана асады. Еңбекақыдан бұрын адам өміріне қауіп төндіретін мәселенің күрмеуі шешілсе, дейді электрик маман Қуаныш Хайролин. Дәнекерлеп сасап біздер өзіміз бір қолдан құрап бірер екеуін жасадық. Ол енді мүмкін емес барын жасауға. Ауылда шамамен деді, шамамен 10-15 деген неге керек қоршау. Ол ақпаратта барлығы берілді. Аудан қатарына ары қарай жолданған болар, ол барлығы біледі. 10-15 трансформатор қазір қоршаусыз тұрғандар бар. Адам өмірімен байланысты өзекті мәселенің бірі жолдағы қауіпті бұрылыс. Үлкен Шаған ауылы Орал-Атырау тас жолының бойында орналасқан. Жол қауіпсіздігі талаптарының сақталмауы салдарынан жол көлік оқиғасы жиілеп, жыл басынан ондаған жолаушы ажал құшты. Көп жағдайда апаттан зардап шегетін қарапайым халық. Ауылдастары мен бала-шағаның өміріне алаңдаулы тұрғын Динара Ақпенбетова қауіпсіздік шараларын қатаңдатуды сұрайды. Екі адам қайтты сол жерден. Сондықтан ана жерде Қазақ ойылдың несі тұр, Батыс ойылдың жаңағы табылғансы бағалар тұратын. Ол жерден көліктің ар жағында қайырда скоростпен жатқан машина келгенде көрмей де қалады кейбір уақыттарда. Сондықтан сол жерге бір скоростың бір жылдамдығына не қылатын бір не керек еді бізге. Пешеход па бір. Тұрғындардың мәселесіне құлақ түрген ақжолдықтар жоғарыда көтерілген мәселелерге қатысты жауапты органдарға депутаттық сауал жолдап, партияның бақылауында болатындығын айтты. Думан Шановтың айтуынша, балабақша мәселесі алдағы 2 жылда шешімін таппақ. Айта кетсек, депутат Думан Мұғалұлының көмегімен ғимараттың айналасы қоршалып, абаттандыру жұмыстары басталған. Партия төрағасының орынбасары Бағдат Ізмағамбет халықпен тығыз байланыс орнатқан ақжолдық депутаттың жұмысына оң баға берді. Жиын соңында тұрғындар арасынан Ақжол партиясына өтуге ниет танытқан бірқатар азаматқа партия билеттері табысталды. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.
Бәйтерек ауданының Көшім ауылында мектеп оқушылары бос уақытында қазақша күреспен айналысуда. Бұл спорт түрімен шұғылдануға қызығушылық танытатындардың қатары көп. Алайда қазақша күрес үйірмесінің жұмысын жандандыруға бірқатар мәселе қол байлау болып отырғаны көрінеді. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Сызмағанбет пен Бәйтерек аудандық мәслихат депутаты Думан Шанов Көшім мектебінде спортшылармен кездесті. Көшім жалпы орта білім беретін мектебінде 273 оқушы біліммен қамтылған. Оқу ордасы сапалы біліммен қоса жас ұрпақтың салауатты өмір салтын ұстануына басымдық беріп отыр. Мұнда 2004 жылдан бері қазақша күрес үйірмесі жұмыс жасап келеді. Жылдар ішінде бала саны артқанымен жаттығу орны өзгерген жоқ. Мектептің спорт залында Раушан Есенғалиев талай шәкірттің томағасын сыпырды. Соңғы 3 жылда жаттықтырушының еңбегі ескерусіз қалған. Тәжірибелі бапкер жалақыға қосымша 17 000 теңге ғана төленетінін айтады. Жол шығыны да ата-аналар мен оқытушының қалтасын қағады. Спорт школы төлеп келді. Ол ең соңғы 3 жылда осы төлемей жатыр. Балаларымыз облыс чемпиондары болды. Қазақстан турнирі өтті. Соның чемпиондары бір 4 қызым болды. Жақсы күресті. Соның арқасында 4 жыл бұрын осының арқасында 2 миллион теңгеге спорт элементтері алдық. Қонатын жер жоқ, кері келеміз, кері кетеміз қалаға барсақ. Район турнирлері таңертең барасың, кеште қайтасың ғой. Облыстарда таңертең көшеңіп келесің, одан кері барасың, кері кетесің. Өзіміз қаражатымызбен бақай жүріп жатыр. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағанбет, Бәйтерек аудандық мәслихат депутаты Думан Шанов Көшім ауылына жұмыс сапары аясында үйірме қатысушыларымен кездесті. Ақжолдық депутат Думан Шанов жаңа оқу жылы қарсаңында қазақша күреске арналған киім-кешек пен матрасты жаңартып спортшыларға қолдау білдірген болатын. Жанашыр азаматтың бұл жақсылығына жас палуандар мен спортты жанына серік еткен ауыл тұрғындары дән риза. Здесь занимался на протяжении больше 15 лет. 15 жылдан астам бұл жерде жаттығып келемін, қазір басқа салада жұмыс жасаймын. Спорттан алшақтамадым. Бос уақытымда спортзалға келемін. Мұнда киім-кешек пен матрас жаңартылыпты. Қуанып қалдым. Біз кезінде гимнастикаға арналған төсенішке жаттығып, үйден киім алып келетінбіз. Кей замандастарым беліне халаттың, шалбардың белбеуін байлап алатыны есімде. Қазір жағдай өзгерді. Бізді қолдаған азаматтарға алғыс білдіремін. Қазақша күрес үйірмесінде 3-11 сыныпта оқитын 30 шақты бала жаттығады. Үйірменің жандануына қолбайлау болған мәселелер ақжолдықтардың бақылауына алынды. Сондай-ақ Көшім мектебінде 9 құмалақ үйірмесін ашу жоспарда. Ұлттық ойынды дамыту бастамасы Думан Шановтың ұсынысымен жүзеге асатын болады. Айым Сүлменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында синтетикалық есірткі затын сату үшін жасырын орындарды ұйымдастырумен айналысқан 16 жастағы оқушы ұсталды. Ел аумағында өтіп жатқан Қарасура 2023 жедел профилактикалық іс-шара аясында кешенді жұмыстар атқарылуда. Жедел профилактикалық іс-шара өткізу барысында полиция департаментінің қызметкерлерімен 94 есірткі қылмысына қатысты құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде 44 қылмыс және 55 қылмыстық әрекет анықталды. Тәртіп сақшылары жасырын орындарды ұйымдастырумен айналысқан 16 жастағы Орал қаласындағы мектептердің бірінде оқитын 11 сынып оқушысын қолға түсірді. Ол қылмыс үстінде ұсталды. Оны жеке тінту кезінде ішінде ерекше иісі бар ұнтақ зат салынған жасыл түсті изолентімен оралған 2 қаптама табылып тәркіленді. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары басталған. Сараптама тексерісі бойынша тәркіленген заттың салмағы 20,118 грамм болатын синтетикалық есірткі заты екені анықталды. Ұсталған азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297 бабы 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды. Батыс Қазақстан облысы фермерлері құмай өсіруге ниетті. Бұл жем ретінде кеңінен пайдаланатын дәнді дақыл. Сонымен қатар одан ұн мен қант алынады. Дақылдың артықшылықтарын аграрлық сектор мамандары дала күніне арналған семинар барысында қарастырды. Фермерлер съезі Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлау ауданы Амангелді ауылында өтті. Жергілікті тұрғындардан басқа Аргентина мен Франциядан мамандар қатысты. Айдана Каримова тақырыпты жалғастырсын. Құмай өндірісі Қазақстан үшін салыстырмалы түрде жаңа бастама. Ал басқа мемлекеттерде, мысалы, Украинада, Өзбекстанда,
Түркменстанда белсенді түрде өсіріліп, өңделеді. Бұл индустрия Ресейде де игерілуде. Бидаймен салыстырғанда құмайдың тамыры терең болмайды. Бұл өсімдікті құрғақшылыққа төзімді етеді. Қазақстан осы дақылды өсіру үшін климаттық тұрғыдан қолайлы. Бізге осындай жаңа дақыл сорғы деген өте керек. Бұл деген не только мал азықтық тамақ, бұл деген халыққа тамақ. Арзан нан, өзіміздің шекеріміз, өзіміздің уксусымыз, бұны қазір президент айтып отыр, соны жолдау керек деді. Бүгінде қазақстандық ғалымдар қант құмайын өсіру бойынша инвестициялық жоба әзірледі. Бұл технология арзан, ресурстарды үнемдейді және экологияға зақым келтірмейді, дейді мамандар. Батыс Қазақстан облысының Шыңғырлы ауданында құмай өсіруге шамамен 5000 гектар жер бөлінген. Жалпы аудан бойынша бізде шағын аудан болғанымен биылғы жылы егіс науқаны жақсы өтті. Ойдағыдай бұл жерде егістің айналымында біздерде күздік дақылдардың да басым болды. Жалпы шығымдылығы орташа 15 гектар центнерден жоғары болды. Бір гектар құмайдан 25 центнерге дейін астық жинауға болады, дейді мамандар. Оны дәндерден жасалады. Сәйкесінше қан құмайының сабағы қант өндірісіне қолданылады. Еуропада құмай дәнінен жасалған бір бөлке нан бидайдан 15 есе қымбат тұрады, дейді фермерлер. Сонымен қатар олар құмай нанын бидайдан да арзанырақ жасауға болатынын айтады. Қазақстанда бұл өсімдікті өсіру үшін барлық қажетті жағдай бар. Батыс Қазақстан облысының климаты да аса қолайлы. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарна. Шыңғырлау ауданындағы көше жолдарын жөндеуге 1 миллиард 424 миллион 368 мың теңге бөлінді. Бүгінде аудан ішінде құрылыс қызу қарқын алған. Қазір Бесчасова көшесінде жолдың табаны тартылып, негізгі жұмыстар атқарылуда. Ауылдағы оң өзгерістерге шыңғырлаулықтар дән риза. Бұған дейін көктем күзде жауын шашында шеткі көшелердің тұрғындары көлікпен үйлеріне жете алмайтын. Балалар мектепке саз кешіп баратын, енді ол қиындықтар артта қалды. Жол қадірін жүрген білер. Я, қазіргідей өркениетке ұмтылған кезеңде жолдың сапалы болуы әрбір тұрғын үшін маңызды. Көше асфальттанып, оның бойы жарықтандырылса, халыққа қолайлысы да сол. Сондықтан жыл сайын жолды жөндеуге мемлекеттік қазынадан тиісті қаражат бөлініп, барлығы жоспар бойынша кезекпен іске асуда. Биылғы жылы Орал қаласының Шыңғырлау ауданында 16,8 километр жол жөнделуі тиіс. Дәл қазіргі уақытта біздер Бесчасова көшесінің бойындамыз. Бұл аумақтың көлемі 1708 метрді құрайды. Жұмыстар 8 қыркүйек күні басталды. Бұл жұмыстарға 30 шақты адам және 11 бірлік техника жұмылдырылған. Шыңғырлаудың тұрғын үй коммуналды шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің мәліметінше аудандық маңызы бар автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 107,5 шақырым. Оның 59% жақсы және қанағаттанарлық жағдайда. Биыл жол жөндеу үшін бірқатар жобалар жүзеге асады. Атап айтқанда, осы жылы елді мекендердің ішкі көшелерін және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарын жөндеу бойынша 20-ға жуық жоба қаралған. Жөндеу жұмыстарын 8 қыркүйек күні бастап кеттік. Шыңғырлау елді мекенінің ішкі көшелерін толық жөндеу қазан айының соңына жоспарлап отырмыз. Айта кету керек, биыл Шыңғырлау ауданындағы көшелерді жөндеуге 1 миллиард 424 миллион 368 мың теңге бөлінген. Рахмет бәріне де. Не айтамыз енді? Контроль дейсіз. Енді осы жолда жүрген кісілерге тек бақыт болсын, аман болсын, айтур, тек жақсылық болсын. Осындай көшелерімізді өркей беріңіз енді. Басқа не айтамын? Соңғы жылдары басталды да мына? Иә, соңғы жылдары. Осы көктемде тіпті кіре алмадық көшемізге. Ана жаққа қоямыз. Жаяу жүреміз бетіп батпаққа батып. Қазір шүкір. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Халықаралық отбасы күні аясында Орал қаласында балалар ауылы тәрбиеленушілеріне Батыс Қазақстан облысы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мен қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімі бірлесіп асық ату мен командалық жарыс өткізді. Бұл шараның басты мақсаты ерте жастан балаларға салауатты өмір салтын насихаттау, сонымен қатар зиянды әдеттерден аулақ болу және де жеке қоғамдық гигиеналардың алдын алу болып табылады. Іс-шара аясында ұйымдастырылған сайысқа балалар үйінің 15 тәрбиеленушісі қатысты. Оларды командалық 3 топқа бөліп, кедергілерден мүдірмей өтуді тапсырды. Бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін атты ұранмен бір-бірлеріне қолдау білдірген балақайларды ұйымдастырушылар түрлі сыйлықтармен қуантты. Мне очень понравилось. Бүгінгі сайыс маған қатты ұнады. Біздің команданың аты спорт. Біздер бұл ойында 2-ші орын алдық. Бізге медаль тағып, диплом мен сыйлықтар тарту етті. Батыс Қазақстан облысы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы бүлдіршіндерге естелікке сыйлықтар тарту етсе, Орал қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімінің ұйымдастырушылары балаларға медаль тағып, диплом мен марапаттады.
Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Кейзет 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47.2, Жәңгірхан көшесі 18.2. Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. 30 ойына әр апта сайын.